Оңтүстік Қазақстан облысында 2021 жылға дейін жылына 1 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бүгін Сарағаш ауданындағы 36 отбасы қоныс тойын тойлады. Нұрлы жол бағдарламасы аясында салынған бұл үйдің құрылысына облыстық қазынадан 250 миллион теңге жұмсалған. Қазір осы ауданда 2170 адам үй кезегінде тұр. Алда 5 қабатты 13 тұрғын үй салынады.